Шалқан ертегісі. Баяғы бір заманда шал мен кемпір болыпты. Олардың бақшасы бар екен. Бірде шал шалқан отырғызады. Шалқан үп-үлкен болып өседі. Бір күні шал шалқанды жерден суырып алмақшы болады. Ары тартады, бері тартады, бірақ шалқанды шығара алмайды. Шал көмекке кемпірін шақырады. Кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, ары тартады, бері тартады, бірақ орнынан қозғалта да алмайды. Кемпір көмекке немере қызын шақырады. Немересі кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, ары тартады, бері тартады, тағы да суырып шығара алмайды. Немере қызы итін шақырады. Ит қыздың етегінен, немересі кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, ары тартады, бері тартады, шалқанды суыра алмайды. Енді ит көмекке мысықты шақырады. Мысық иттің құйрығынан, ит қыздың етегінен, немересі кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстап, ары жұлқиды, бері жұлқиды, шалқан шықпайды. Ал мысық болса тышқанды шақырады. Тышқан келіп мысықтың құйрығынан, мысық иттен, ит немересінің етегінен, қыз кемпірден, кемпір шалдан, шал шалқаннан ұстайды. Олар тарта-тарта, ақыры шалқанды суырып шығарады. Балақай, саған бұл ертегі ұнады ма? Бұл ертегінің негізгі тәрбиелік мәні: жақындарыңызбен бірлесіп, күш жігермен кез келген қиындықты жеңуге болатын. Отбасында бәрі бір-біріне көмектессе, олар барлық қиын істерді бірге жасай алады екен. Ертегі өзара түсіністік, достық, үлкендер мен кішкентайларға құрметпен қарау, отбасында тату тәтті болу және қиындықтарды жеңуге болатынына үйретеді. Ал сен көмектесуге дайынсың ба? Келесі кездескенше, балақай!